Биылдан бастап медициналық қызметтердің сапасы да қол жетімділігі де арта түсет. Әлеуметтік медициналық сақтандыру соның кепілі. Жүйе шеңберінде құны қымбат емдеу шараларына белгілі бір көлемде жеңілдіктер қарастырылған. Ал жыл басынан міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға төленетін жарна мен аударымдар көлемі өсті. Ең төменгі жалақы мен айлық есепті көрсеткіштің артуына байланысты жарна мен аударым мөлшері өзгерді. Тиісті өзгерістер жеке кәсіпкерлерге, шаруа қожалықтарының иелеріне және дербес төлеушілерге қатысты. Жеке кәсіпкерлермен практикасымен айналысатын адамдар әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына ай сайын 4200 теңге мөлшерінде жарна аударулары қажет. Дербес төлеушілер, яғни жұмыс істемейтін азаматтар ай сайын 3000 теңге жарна төлеуі қажет. Бұл жағдайда медициналық сақтандыру жүйесін енгізілгеннен бастап жұмыс беріш істейтін азаматтар тіркелген жері бойынша емханаға жүгінбеген жағдайда, яғни медициналық сақтандыру жүйесіне қатыспаған азаматтар емханадан ем алу үшін жүгінген күннен бастап соңғы 12 айға жарна төлеулері қажет. Өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтардың бірыңғай жиынтық төлемінің мөлшері де өседі. Республикалық және облыстық маңызды бар қалалардың тұрғындары үшін биыл бұл сома 3063 теңгені құрайды. Ауыл тұрғындары үшін тура 50% аз. Қала аумағында тұратын бірыңғай жинақ төлем төлеушілер айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 3063 теңге сома төлейтін болады. Селолық мекендерде тұратын бірыңғай жинақ төлем төлеушілер 50% төмен, яғни 1531 теңге төлейді. Бүгінгі күнге облыс бойынша жарналар мен аударымдардың жалпы сомасы 28 миллиард теңгені құрады. Сондай ақ мемлекет азаматтардың 15 жеңілдігі бар санаты үшін төлем жасайтын болады. Бүгінде бұл санаттағылар ел бойынша 11 миллионнан асады. Ульсарамара Талат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.